Сіздер ғой ешкім көмектеспеді деп. Өзімнің жеке құрамды таба алмай қалдым мен. Түркістаннан бері тартылған. Жаңағы байланысқа шықпады. Біздің негізгі автокөліктер бар ғой, өрт сөндіруші. Солар да байланысқа шықпады. Кейін өзі кейін шыққан кезде байқасаңыздар, қазір YouTube-қа да шығады. Өрт сөндіру машинасының үстіне отырғызып алып, көшеден адамдарды тасыған жайттер бар. Балдардың түсіріп атқандары бар. Жаңағы өзінің жеке автокөліктермен өрт сөндірушілер машинаға салып, кемпірлер, апаларымыз бар, аталарымызды. Рахмет, осы Арыс ауданының кейбір жас өспірімдері түсіп, апаларды мінгізіп, отырғызып, өздері жаюға шығып жатыр. Ол да бар менде, мысалға. Және қызметтік автокөліктер бар, барлық біздің аудан басшыларында. Аудан басшыларын өзінің Нива автокөлігімен тасып атқандары да бар. Енді түсінікті, бұл жерде біреу, енді адам әртүрлі ғой, әртүрлі қауесеттер тарап атыр. Мында сұрақ мазал. Біз журналистер сол күні келдік сағат 2-лерде. Өзге аудандардан және төтенше өрт сөндіру машиналары тартылды да, бірақ қосқалер тоқтады. Мысал, мәселен, не жоқ, мәселе, бензин жоқ. Неге дайын емес олар? Бензин ол өтірік. Бензин жоқ. Бізде фото видеосы бар егер. Енді қараңыз, өрт сөндіру жұмыстары жүргізілген соң ол бензин дұрыс таусылды. Сонымен жаңағы адрес есімде жоқ, Синойыл автозаправкасы тұр, көпірдің жанындағы. Сонымен жарты сағаттың ішінде келісімшарт түзіліп, әкімшілік жергілікті атқарушы органдар керемет жұмыс істеп, сол жерден жасады. Сонымен қатар өзіміздің жаңағы автотоплива заправщигіміз бар, 2,5 тонналық, әлі де тұр. Оны қолданған жоқпыз. Екі осы жерде автожанармай құю бекеті бізге бензин берді. Ол дұрыс, жарты сағаттың ішінде шешілді проблема. Сіз түсірген шығарсыз? Жоқ, жоқ. Бізде, мысалы, 24 көлік тартылды. 24 көлік. Одан кейін барлық көлік, мен сіздерге сұхбат бердім, 46 көлік. Қазіргі таңда 61 көлік тартылды. Өзінің біздің жаңағы әрекет жасауы бар ғой. Сызбамыз бар, өзінің инструкция, соған байланысты барлық көліктер тарттық. Сонымен қатар 63 өрт орын алды жарылыстан кейін. Ол жерде барлығы жұмыс істеді біздің автокөліктеріміз негізгі. Ол дұрыс шығар, басында сіз айтқандай жарылыс кезінде абдырап қалды. Қазіргі жағдайда не айтасыз? Радиация бар ма, жоқ па? Ол бойынша радиация 100% жоқ. Ол жерде сен не дейді? Ашық түрде айтамыз, радиация жоқ. Кеше Арыс қаласына келуден бас тартып тұрғандардың көпшілігінің талабы ол жерде радиация бар, сондықтан біз бармаймыз деп отыр. Сіз соған нақты жауабыңыз қандай болады? Ол жерде өткенде облыс әкімі жиналыс өткізді. Ол жерде шешім қабылдады. Мынау әскери бөлімдер емес, біздің санитарлық эпидемиологиялық станциялар бар емес пе? Қазір байқасаңыздар қалада жүр, маска киіп алып, өздері тексеру жұмыстарын. Біздің штабта қазір ақпарат түсіп жатыр. Арыс қаласында 100% ешқандай радиация жоқ. Өзім жаңағы жарылыс болған әскери бөлімге де барып көрдік. Оның айналасында жаңағы Көктем мөлтек ауданы екен. Ешқандай радиация жоқ. Қанша үй зардап шегіпті басы аяғы? Саны бар ма? Бұл жерде орта есеппен Түркістан қаласында 7600 үй деп ақпарат, 80-85%-ның терезелері мен есіктері және шатырлары зақымданған. Жаңа барлықтарыңызға мәлім, 17 өртенген, өртке шықтық, 63 өртке. Соның ішінде 26 тұрғын үй, 20-дан астам шаруашылық құрылыстар, көбісі дала өрттері болды. 26 тұрғын үй жанды бізде, Арыс қаласында. Сіз өзіңіз Түркістан қаласында оқиға болған бір сағат нешеде келдіңіз? Арыс қаласында қай сағат нешеде келдіңіз? Мен Түркістан қаласында сағат 9-да облыс әкімінің аппарат жиналысында болдым. Жиналысты әкім бұзып, әкімнің бірінші орынбасары Қосман Қайырташ екеуміз ары кетсе 10-нан 40 минут кеткенде осында болдық. Көпірге жеткен кезде үлкен 2 жарылыс болды. Оған да куә болдым мен. Тұрғындар бойынша баратымыз ағыз. Жоқ, ешін. Ауша емес, оны былай істеді. Оны штаптан алып берейік сізге. Бар, әрине, ол сараптаманың негізінде кіргізіп атыр. Аты жөніңізді таныстырып жүрсіз? Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаментінің бастығы азамат қорғау полковнигі Нұрғали Жүнісов. құрметті азаттық көрермендер, біз қазір Арыс қаласында тұрмыз. Осы таңертең 6-дан бастап Шымкент қаласынан жіберілген Арыстың тұрғындары қазір біртіндеп келіп қоныстанып жатыр. Жаңа біз Арыс Түркістан облысы бойынша төтенше жағдайлар департаментінің бастығымен сөйлестік. Жанында министр тұрды, бірақ мен министрге сұрақ қойып үлгермей қалдық. Қазір журналистерді алып қай жерде қандай жағдай болған соны көрсетуге ресми орында алып кетіп жатыр. Мына жақта біз қазір бір топ ата-аналарды көріп тұрмыз, отбасымен жүрген, жаңа осы Шымкент қаласынан келген сияқты шамасы. Қазір бір-екі ауыз сөйлесіп көрейік, қайда барады екен. Кешегі Шымкент қаласында болған жиынның кезіндегі басты талап, Арыс қаласында радиация бар, сондықтан біз ол жерге бармаймыз деген мәселе болатын. Осыны жаңа төтенше жағдайлар департаментінің бастығынан арнайылап сұрадық. Оның айтуынша енді 100% жоқ деді. Өйткені мамандар тексеріп жатыр оны деп айтты. Саламатсыздар, біз Азаттықтың тікелей эфирінен шығып тұрмыз. Қазір жағдайларыңыз қалай? Жақсы, жақсы. Қайдан келдіңіздер? Төрарықтан келдік. Қайдан? Төрарық. Қайда барасыздар енді? Ауылға барамыз. Осы Арыстың өзінде ғой? Жоқ, теміржол үстінде тұрамыз, больницасының ар шетінде. Үйлеріңіз қалай, аман бекен, хабарластыңыздар ма? Жақсы, жақсы бәрі. Сіз қайда барасыз? Мен де ауылыма баратырмын. Қай жерде? Лесқозға. Үйлеріңізде хабар алдыңыздар ма? Үйімізде әйнектер сынған, өткенде келіп көріп өткем өзім. Жақсы, рахмет. Осылай кіріп шығып жатқан адамдардың қарасы енді біртіндеп көбейетін шығар. Өйткені біз таңертең Шымкенттен шыққан кезімізде бір ғана Ақ мешіт мешітінің алдынан 200-ден астам адамды автобусқа салып әкетті деген. Одан басқа да қалада 40-қа жуық мектепте қоныстанып отырған Шымкент Арыстың тұрғындары бар. Олардың барлығын әкелгенде ол біртіндеп енді автоколоналар жете бастайтын шығар деп ойлап тұрмын. Өйткені жаңа жолда өте көп көрдік ондайды. Келген автобустардың бәрін көп бір жерге шоғырландырмай, бірден алып кетіп жатқаны байқалады. Әркімді сол үйді-үйіне таратып жатқан сияқты. Біз жаңа кіреберісте, Арысқа кіреберісте көрдік. Үлкен көпірдің төбесінен шыққанда қатты көрінеді екен, анық көрінеді. Анау шатырлардың ескі шифер ғой баяғы. Бірнеше жылдан берге еткен. Солардың несі ойылып сынып қалғандар байқалды. Ал жаңағы дерек бойынша 26 үй тұрғын үй жарамай қалды деп айтты. Төтенше жағдайлар департаменті. Санат, біз мына жақта не бар екен көрсете аламыз ба? Алейкумсалам. Біз қазір тікелей эфирде тұрмыз. Не мәселеңіз? Қандай мәселе? Продуктілерді үйме-үй берсе. Неқе кеп, бәрі таласып әкет қауатырды. Осы жерге азық-түлік әкеп жатыр ма? Иә, әкелді ғой бәңгілді. Бәрі таласып әкет қауатырды. Автобуспен келген адамдар қайда кетті олардың? Әкеп жатыр осы қалаға, Шымкенттен. Үйді-үйге тасып жатыр? Тасып жатыр. Продуктілер қазір нан жоқ, судан басқа ештеңе жоқ қой қазір, соны үйме-үй тарқалсалар деген деп отырмын. Свет бар ма олда, жарық келді ме? Свет бар, су бар. Сіз осы неде қалған адамсыз ғой шамасы? Жоқ, түнде келгенбіз біз. Қазіргі жағдайлар қалай? Үйлеріңіз қалай екен? Енді қираған ғой үйдің бәрі. Үйіңіз тұруға жарамай қалған ба? Жоқ, жарайды. Көмектесіп жатыр өкімет. Сол продуктыны үйме-үй тарқатса. Қанша азық-түлік алып келді мына жерге? Сіз көрдіңіз ба? Бәңгілді әкелген. Болды, рахмет. Соны айтыңыз. Мына жер Арыс қаласындағы әкімдіктің алды. Әкімдіктің алдындағы алаң. Шағын микроавтобустар аздап тұр. Жедел жәрдем әкеліп қойған. Бірнеше полиция қызметкерлері бар. Әскери жүк көліктері тұр. Қазір сұрап көрейік, қалай орналастырып жатыр екен. Кешіріңіздер, сіздер әскери қызметкерлерсіздер ме? Интервью бере алмаймыз, ішкі істер басқармасы. Министрдің өзі қайда кетті? Білмейді. осы жерде ішкі істер министрі жаңа болғанын көрдік. Енді сөз. Кешіріңіз, сіз қайдан келдіңіз? Мен Шымкенттен келдім, Арыстан. Не, қазір келдім. Үйіңіз қайда? Стадионда тұрамын мен. Осы Арыстың өзінде тұрамын ғой, Арыстан. Хабар алдыңыз ба үйіңізден? 4 күннен бері хабарласып отырмын. Жақсы. Дуалдар, потолоктар құлапты. Жақсы, бәрі жақсы. Әпше жүрсеңші тез. Кеше Шымкентте бір наразылық акциясы болды, көрдіңіз бе? Дұрыс емес те, солда адамдар. Неге дұрыс емес? Жақсылықты біле-білу керек. Күлді Қазақстан жабылып атқанда адамдар бізге үй бер дейді. Айналайыны өз түпайтып үйлері кесе жөндеп бер 17 облыс жабылып, жөндеп береміз деп отыр. Бұлар білмеймін ғой, нағып тұтқан. Тойыңаның білет ма, кетірлігі ма, кесапаттығы ма, сондай өдеймін оны. Жақсылықты бекерге халықты рөкпелеп қалды, жақсылықты білмейтін адамдар кім алар деп қалуы да мүмкін да. Дұрыс болмады ол. Қандай алақандарына салып күтті. Адам емес. Жүрсең шапшек кетті. Екі үш жылағында тыныш қайтып кететін деп қой. Білмеймін, бәрі қолыз, арыз көмектесеміз деп отырып, құдайымыз не болатын? Жақсы. Неге бүгін қайтарды деп ойлайсыз? Бітті ғой, 4 күн болды, үйден безіп жүргенімізге, бас соғылып. 3 күнге ұрланып көріп кеттік. Қазір балам сол жақта жатыр, ертең баруым керек мен. Аттыңызды әкесіңіз? Айдархан. Айдархан. Әпше, жүріңіз, стадионға апарттасайсың ба? Апарттасайсың Сіздер де Шымкенттен келіп атсыздар ма? Басқа жақтан келдіңіздер ма сіздерде? Мән жайды айтып түсіндіріп берсеңіз, қашан келдіңіз, қайдан келдіңіз? Біз азанда сағат 5-те келгенбіз, оңтүстік жолдарының представителіміз. Қайдан? Оңтүстік жолдары. Шымкент қаласында оңтүстік жолдары деген мекеме бар. Тасымалды ұйымдастырып жатсыздар ма? Иә, мына біздің бастықтарымыз. Қанша көлік келді? 14 көлік келді, 14 ауданнан. Біз Түркістаннан келдік. Мына біреу, мына шымкенттікі, мына біреу. Қазір нені алып кетті, жүктеріні, адамдарын мінгізіп алып кетті қазір. Біз тастап келдік қазір. Түркістанның өзіне қанша машина келді? Бір машина келді. Бір машина. Қаншадан бар ол жерде? Рабочыларым 6 адам. Сізде былай көмектесуге? Көмектесуге, иә. Бірақ Түркістаннан келген жаңағы Арыс қаласының тұрғындары бар ма оның ішінде? Жоқ, жоқ. Біздің мекеменің бастықтары кеше кеске хабарласқан. Азанда сағат 6-та болыңдар деді, сағат 6-та болдық біздер. Қандай көмек көрсетіп жатсыздар? Біз ана кеп түскен адамдар, Шымкенттен келді ме білмейміз. Келген түскен адамдардың барлығыны машинамызға жүктермен өздерін мінгізіп алып, апарып үйлеріне тарқатып келдік. Осы жерге түскен адамдар тарқатып түстіріп. Иә. Үйлері жарамай қалғандар бар ма арасында? Бар екен, 2 этажды үйде тұрар екен, бағана бардық, көріп жылап жіберді. Олар кеткен кезде ондай болмаған екен. Кеп көріп жылап жіберді. Енді обал айнектер бәрі жерде жатыр, шашылып жатыр бәрі, сынған. Ол қай жерде ол? Мен енді бұл жердің адресын білмеймін, бірақ 4-5 квартал өттік ары қарай. Сіздер де солай сырттан келгенсіздер ма? Құрметті көрермендер, қазір жағдайдың мән-жайды көрген шығасыздар. Әртүрлі пікірлер бар тағы да, кешегі болған жағдайға байланысты, Шымкенттегі наразылық акциясына байланысты. Енді мына жерде кеп ұйымдастырушылардың да жұмыстарын көріп тұрмыз. Автобустармен келгенде де осы жерден алып ары қарай тарап тастайды екен. Біз қазір мүмкіндік болса қайтадан сол тұрғын үйлерді аралап көріп, үйлері қандай жағдайда екенін көзімізбен көріп сіздерге жеткізуге тырысамыз. Біз тікелей эфирімізді мүмкіндік болса біраз уақыттан кейін қайтадан жалғастырамыз. Бізден алыстап кетпеңіздер. Сіздермен бірге болған оператор Санат Нұрбеков және мен Асылхан Мамашұлы.